Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгін біз спирттер деген тақырыпты ары қарай жалғастырамыз. Дәптерлерімізді ашамыз. Дәптерге көп атомды спирттер және фенолдар деген тақырыпты жазыңдар. Бүгінгі сабақта біз спирттердің жіктелуімен, көп атомды спирттердің жіктелуімен және глицерин мен этилен гликольдің физикалық және химиялық қасиеттерін білеміз, және фенолдар класымен танысамыз. Жүктелу бойынша көп атомды спирттерге глицерин мен этилен гликоль жатады. Этилен гликоль екі атомды спирт деп аталады, өйткені онда екі OH тобы бар. Сондықтан тарихи атауы этилен гликоль, ал жүйелік номенклатура бойынша этан, өйткені С2 көміртек, және ди дегеніміз екі гидроксил тобы, және ол деген жалғау қосылады. Ол деген ол спиртке жататын класстарда жалғау болады. Сонымен этилен гликоль немесе этан диол 1,2. Бірінші және екінші көмірсутектің астында гидроксил топтары бар. Келесі глицерин. Тарихи атауы глицерин, ал жүйелік номенклатура бойынша пропан, өйткені 3 көміртек, триол, өйткені 3 гидроксил тобы бар. 1, 2, 3. Пропан, триол, 1, 3. Осындай атаулары болады. Келесі этандиол немесе этилен гликоль, ол түссіз қоймалжың улы сұйықтық, суда шексіз ериді. Судағы ерітіндісі 0 градустан төмен температурада қайнайды. Сондықтан іштен және қозғалтқыштарында қайтпайтын суытқыш сұйық антифриз ретінде қолданылады. Әсіресе автомобильдерде қолданылады. Глицерин тұтқыр, түссіз, тәттірек дәмі бар сұйық зат. Улы емес, 290 градуста қайнайды, суда шексіз ериді. Алыну жолдары. Негізгі алыну жолы ол майларды гидролиздеу. Майлар сумен әрекеттесу реакцияларында глицерин мен этилен гликольді алуға болады. Келесі пропиленнен синтез әдісімен. Осы алыну жолдарын жазып алыңдар. Келесі қолданылуы. Глицерин дәрі-дәрмектер, қопарғыш заттар, органикалық қосылыстар алуда қолданылады. Оны теріні жұмсартуға, гигиеналық мақсаттарда пайдаланылады. Ол қасиетті глицериннің сутек байланыс есебінен ауадан су буларын өзіне тартуына байланысты. Глицерин күрделі эфирлердің құрам бөлігі ретінде майлардың құрамына кіреді. Косметика, фармацевтика және тамақ өнеркәсіптерінде кең түрінде қолданылады. Оны тіс пастасына, кондитерлік заттарға кеуіп қатып қалмау үшін қосады. Сондай-ақ өңдегенде дейін құрап қалмау үшін темекі жапырақтарына да себеді. Одан басқа желімге, пластиктерге кеуіп кетпеу үшін қосады. Әсіресе целлофанда молекулааралық пластификатор рөлін атқарады. Нәтижесінде ол иілгіш, сызылғыш қасиетке ие болады. Қазіргі кезде нитроглицерин бейбіт мақсатқа, тау жыныстарын бұзуға, туннельдер, жолдар салуына пайдаланылады. Нитроглицерин дегеніміз ол жаңа глицерин мен азот қышқылын қосылыстарынан пайда болады. Нитроглицерин және дәрі ретінде қолданылады. Сонымен қатар глицерин қазіргі кезде антисептиктің құрамына кіреді. Спирт ол жаңа вирустарды өлтіреді, этил спирті, ал глицерин теріні жұмсартады. Осындай мақсатпен қолданылады. Келесі біздің танысатын классымыз ол фенолдар. Дәптерлеріне жазып алыңдар. Фенолдар ол бензол сақинасындағы бір немесе бірнеше сутек атомдарын орнын гидроксид топ басқан ароматты көмірсутектердің туындылары. Ең қарапайым өкілі ол фенол. Формуласы С6H5OH. Немесе гидроксил бензол деп атайды. Міне көріп тұрсыңдар, пробирканың ішінде қызыл түсті осындай тұз. Алынуы. Фенолды көбіне тас, көмір, шайырын өңдеу арқылы алады. Сондай-ақ ароматты көмірсутектердің галоген туындыларын
сілтімен әрекеттестіріп те алады. Өндірісте бастапқы шикізаттар ретінде бензол мен пропиленді пайдаланып, комолды әдіспен фенол алу іске асырылған. Мысалы, хлор бензол, оған натрий OH ерітіндісін қосқанда, мыс ол бізде катализатор ретінде қолданылады, және температура мен қысым болу керек, фенол алады, және натрий хлориді пайда болады. Осы реакцияны жазып алыңдар. Келесі қасиеттері, физикалық қасиеттері. Фенол түссіз кристалдық зат, 43 градуста балқиды, ауада ашық қалғанда тотыққандықтан қызғылт түсті болады. Жаңа сендер сынақта көрдіңдер. Бөлме температурасында аздап қана ериді, ал 60 градустан жоғары қыздырғанда суда шексіз ериді. Фенол улы зат, теріні күйдіреді, ерітіндісі антисептик ретінде қолданылады. Химиялық қасиеттері. Фенол молекуласындағы атомдар бір-біріне өзара әсер ететіндіктер полярлы қосылыс болады. Қолданылуы. Фенолдың 3-5% ерітіндісін зиянды микробтарды жою үшін антисептик ретінде қолданылады. Фенолдар түрлі дәрі-дәрмектер, препараттарда, бояуларда, синтез шайырлар мен пластмассаларда қопарғыш заттарды синтездеп алады. Фенолдардың фотографияда айқындаушы есебіне және кейбір туындыларды, мысалы, адреналинді алу үшін қолданылады. 3 атомды фенолдар техникада өте күшті тотықсыздандырғыш ретінде, мысалы, газдарға оттекті анықтауда, медицинада бояғыштар дайындау үшін пайдаланылады. Үйге осымен сабағымыз аяқталды. Лекциямыз қосымша 2 есеп, осы 2 есепті шығарасыңдар. Мен қосымша сайтта лекцияны тіркеймін, лекцияны көшіресіңдер және осы есептерді шығарасыңдар. Осымен сау болыңдар. Сабағымыз аяқталды.